барына сұратын айтыскер ақындарымыз бүгінде қандай көлік мініп жүр? Жаяу жүрген ақын жоқ ау осы уақытта, Құдайға шүкір. Жоқ дегенде велосипедпен деді ғой. Айтыстан ұтқан темір тұлпарларының қаншасын олар сатып, қаншасын сыйлап жіберді. Таза алғаным, мінген көлігім 34 екен. Дін Мұхаммедтің тойына сен тоқал іздеп кеппедің. Менің әк апамды менсінбей білмеймін қайда беттедің. Елуге келген әкеңе қыз жібек тиет деп бедің. Ақындардың көбі бүгінде айтыстан ұтқан көліктерін мінбейтін болып шықты. Дәл менің көлігімнің қара түсі. Мәселен, жаста болса осы күнге дейін 15-тен аса көлік жеңіп үлгерген Жандарбек Бұлғақов Астанада теуіп жүрген мына темір тұлпарын өз қаражатына сатып алыпты. Honda Serve 2011 жылғы машина. Сатып алдыңыз деймін, ұтып алдым. Yeah, сатып алдым, иә. Енді ұтып алған машинелердің көбі мініске келмейді, енді ол жастарға келмейді ғой аса. Ол көбі Волга болды, Жигули болды, иномаркілері жағы Митсубиси болды. Осының алдында Қонаев атамыздың 100 жылдығында бірінші орынға осы Toyota Corolla деген машина болды. Соны міндім осы алдыңғы 2013 жылы. Ол күндерді де аңсадым, әр кімнің күйеуі менен салғыласқаннан шаршадым. Ал қонақ шақыруда алдына жан салмайтын Айнұр Тұрсынбаева айтыстан ең көп көлік еншілеген ақындар тізімінде әлі де көш бастап тұр. Оның рекордына бүгінде ешкім жете алған жоқ. Бұл көлікті мен жолдасым маған сыйлаған. Шын айтсам, өзімді көп жүргізбеймін, көбінесе жүргізуші жүреді. Менің жолда жүруіме ыңғайлы, енді бұл мынандай мынандай жақсы жағы бар деп мақтамай ақ қояйын. Енді көлікті түсінетін адамдар біле жатады. Мен өзім шын айтсам, өзім жақсы көп түсінбеймін. Бұның қандай жақсы жағы бар, жаман жағы түк те білмеймін. Маған жеткізіп берсе болды, шын айтсам. Алайда 34 көлік ұтып үлгерсе де ақын темір тұлпарды керемет басқара алмайтын болып шықты. Сондықтан жолдасы сыйға тартқан мына джипті жүргізушісі жүргізеді. Көлікті өте сирек айдайтын ақын тіпті осы уақытқа дейін жанар жағармай бекетіне барып көрмепті. Бұл көлікпен барып бензинді құйып көрген емес, қай жағынан құятынын да білмеймін, шынын айтайын. Мен бір алыстыра салада болмаса қаланың ішінде осы бір ыңғайсыз оқиғалар болып бағанағындай светофорға тоқтамай кету деген сияқты бағдаршамға бағынбай қалатын нелер болып қалып содан кейін шын айтсам құмар емеспін. Алайда ақынның жүргізушісі болу әркімнің қолынан келе бермейді. Айнұрдың қатаң талаптары бар екен. Қойылатын талап біреу-ақ, ең бастысы мінезінің жайлы болғандығы. Ол кісінің мінезін енді үйрендік қой. Жоқ, мен жақсы үйреніп алдым осы 2 жыл. Қалай бәрін біліп тұрамыз уже. Ашылған кезден демей отырамыз, мысалы бәрін ол түсінікті ғой. Бұл Айнұр ханымның мінезіне 2 жыл бойы шыдап жүрген әзірге тұрақты жүргізушісі Ғалымжан Айнұр ханымның жиі баратын жерлерінде бізге айтып қалды. Фитнесқа барады, салондарға барады. Межгород Қарағандыға жүріп тұрамыз кей кезде. Тағы бір білгеніміз Айнұр Тұрсынбаеваның көліктерінің ғана емес, пәтерлерінің де саны көп екен. Бір ғана Астананың өзінде 10-ға жоқ пәтері барын естідік. Пәтерлерім бар, енді мен өзімнің шағын бизнесім бар, сол жаңа жылжымайтын мүлікпен сол пәтерлермен байланысты. Мен осынша пәтерім бар деп оны ешкім айтқым келмейді. Маған неге шай бермедің деп айтпашы. Жоқ жерден сақынада бөлек қылып. Күнде саған апайым шай береді, ұялмай ішесің ғой, үріп тұр. Ал айтыстың тағы бір дүлділі елдің сүйікті ақыны Ринат Зайтовтың көлігі жоқ. Бұған дейін 10-нан аса темір тұлпар еншілеген ақын қазір жаяу жүр екен. Қазір жаяу. Жаяу. Иә, себебі көлік тебетін уақыты жоқ. Келесің, кетесің, келесің, кетесің. Үйде айтыр бір көлік бар, оның айдайтын адам бар соған. Ринат Зайтов қазір көлік емес, ақындар бас қосуын ойлап жүр. Ақындар арасында бильярд ойнаудан жарыс осымен 2-ші рет ұйымдастырылып отыр. Алматыдағы кездесуде Ринат қолға алыпты. Бұған дейін бұл турнир Астанада өткен екен. Көп айтыскер ақындар қазір бір бірімізден қарым қатынас жиі болмағандықтан осылай бір бас қосулар болса Қазақстанның әрбір қаласында болса деген ойымыз бар. Біздің мақсат қазіргі айтыскер ақындардың айтыс жиі бола бермейді, бірақ арасындағы шығармашылық байланысты үзбеу. Жүрде тек қана тастай ақ болмайды. Столдың басындағы әңгіме, әншілер келіп жатыр, өздеріңіз көріп жатсыздар, жазып ақындар бар, барлығының арасында бұл өнер талқылау былай қарағанда. Дүниелік зат ауыса берет, бастысы ақындар арасындағы сыйластық үзілмесін. Айтпақшы, бағдарлама эфирге шыққанша Жандарбек Бұлғақов Хондасын сатып су жаңа Ниссан көлігіне ауыстырып үлгеріпті. Құтты болсын.